Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma Sultan Süleyman taomlari. Men bugün sizlarga oyga o'xshagan bulochkalarni pishirib ketaman. Buni biz pishiramiz sir va tvorog bilan. Boshqa narsalarni olsak, furunga pechka qo'yganda ichindan og'ib chiqacak suyuq ларны, вареньялар, джемларны, шоколадларны қойып болмаз. Ичінен только сыр білян и творог петрушка білян қойылғанын қойсақ болады. Қалған башқа начинкалар ичінен ағып чығады. Мен қазір мына башлаймын қамырыма. Мында мен 10 грамм дрожжи алдым. Мында сухой білян мокрыны бірге қоштым. 50 грамм елық су қойдым. Қазір дрожжимны ірітемін. Мында менің құрысы да бар, азгина юшы да бар. 2 столовый қашық шекер қоштым мен мында. Қазір гүзел чырайлы аралаштырып, дрожжиларымызны ірітебіз де. Мында қошабыз 1 чай чашкасы йылық сүтіні. Кейін бітті тұқымның ағын қоштық. Бар гүзел чырайлы аралаштырамыз да, кейін бір чай қашығы толмастан тұзына қоштық. Қазір барын қошқаннан кейін мында біз алабыз ұнны 700 граммға ча. Мына қазір қолы біз білен баса башлай біз қамырымызны. Мында біз қоябыз 80 грамм щедрый летана, бо бізнің спеціальна випечка үчін маргарин бік гүзел, тоже бік чырайлы. На камера бізні шундай басабыз. Бо камера біз бізнің бік нық көтерілмейді. Бо бізнің продвинді іште духовканың ічінде көтерілі деген камера. Вақыты біз өтті, 30-40 минут. Мына камера біз көтерілді. Қазір біз лунны, айға оқшаған булочкаларымызны сыр пе творог білен ясай башлайбыз. Қамырымның хавасын чығарып, қазір икіге бөлемін де. Кейін яна бөліп чығамын 11-те, 15-те, 20-те гәче. Міне шунақа болады. Менім бүгін булочкаларым 20-те болады. Мында менім творог білен петрушка, мында сыр, шоколад білен қылмасқа мен ойладым. Шоколадны қылмадым. Потому что ағып чығады, бұл тұтмайды. Мына қазір қамырларымызны қол білен ашабыз. Бек гүзел, бек юмушақ қамырымыз. Ичіне теркадан өткерілген сыр. Мында біз алдық 100 грамм. Мына шундай гүзел чырайлы япамызды үсін қатырақ япыш керек. Ішіндегі начинкалар ісіден ірімесін, ағып чықмасын үшін қатырақ басыш керек. Мына шундай бірінші ұзын-ұзын біз ясайбыз. Кейін продвинге қойғанда ойға, яңа ойға ұқшатып қоябыз булочкаларымызны. Мына начинкаларымыз біткенше біз шунаға қылып гүзел чырайлы ұзынша ясайбыз. Мында біздің творог білен петрушка и біз анда специялар қойдық. Сіз нендей яқтырсағыз, шуны қойышығыз мүмкін. Біз әзгіне мұны қалампыр білен, қызыл қалампыр, қара қалампыр біз құзабыз. Біз шунаға емек еміз. Мұна қазір продвені бізге қағазы бізні яйды. Қазір булочкалары бізні яңа тұғылген айға ұқшатып қоямыз. Қазір барын шунаға тізіп шығабыз да. Тұқымның сарысына құшабыз әзгіне май, үстілеріне сипіп сүртіп чыгамыз да. Кейін біздің қара кунжутыбыз бар. Аны аннан сибебіз. Мына көргеніңіздегідей мен 2 қалғанын думалақ тәпсіге қойдым, продвинге қойдым. Мына гүзел чырайлы барын шунаққа қыламыз да. Сүлеріне сүртіп, кейін қара кунжуттан сипіп чыгамыз. Духовкамызды біз қойдық 180-190 градусқа. Біз мұны пішіреміз 30-35 минут. Мұны көргеніңіздегідей тез вақытымыз өтіп кетті. Біздің яңа айның булочкалары сыр ба творог білен таяр. Мен өзі үстеріні сервировка қылдым.
Men sizlarni barig'izda chaqiraman kanalıma Sultan Süleyman taomları degan. O'ng qo'limda pastda oyna bor. Onda bastağız menim kanalıma tuppa tuğri kelasiz. Bari retseptlarimni i video roliklarimni ko'rib barig'iz. Yaqqan videolarıma abone bo'lingiz, like qo'yingiz. Ko'rganingizdagidan nindi chiroyli güzel chiqdi menim bulochkalarim. Agar sizlarga yoqsa, siz de qilib ko'ringiz. Men so'rar edim, like qo'yingiz, abone bo'lingiz. Men sizlarga barig'izga da tilayman, yoqimli ishtaha, sog' salomat bo'lingiz.